Жазылмайтын ауру. Мәжіліс вице-спикері Гүлмира Исенбаева Қазагро ұлттық холдингінің жұмысына осындай баға берді. Себебі компанияның 4 жылдағы мемлекет алдындағы қарызы 478 миллиард теңгеден асқан. Әрі бюджетке қайтарған дивиденді де жоқ. Қазір президенттің тапсырмасымен жалпы квазимемлекеттік секторға аудиторлық тексеру жүргізіліп жатыр. Нәтижесіне сәйкес ұлттық компанияның тағдыры шешілуі тиіс. Есеп комитеті оны сәуір айында жарияламақ. Жарты жыл үнсіз қалған Қазагроның мәселесін Құрылай пионер назарына алды. Ауыл шаруашылығын байытуға, соның деңгейін кеңейтуге, әрмен қарай жолын ашуға қажеттілігі бар холдинг па, әлде керегі жоқ холдинг па, соны айтыңызшы нақтылы. Мәжілістегі үкімет сағатында Жексенбай Дүйсенбаев осылай деп қаржы министрін қып-қызыл сұрақтың астына алды. Себебі 6 айдан бері Қазагро үнсіз жатыр, ал оның ішкі құрылымдау жөнінде бірде-бір жауапты ведомство депутаттар алдына шығып есеп бермей келеді. Соңғы 4 жыл ішінде оларға республикалық бюджеттен шамамен 473 миллиард теңге бөлінген. 2016 жылы холдинг шығындары 92,3 миллиард теңгені, 2018 жыл 26 миллиард теңгені құрады. Осы жылдары олар мемлекетке бір теңге де дивиденд төлеген жоқ. Қаржы министрі Алихан Смайлов тосылған жоқ. Сөзіне қарағанда Қазагро банкроттан бәрібір құтқарылады. Себебі үкімет шаруаларға ақшаны коммерциялық банктер арқылы таратқысы келмейді. Егер біз бұл холдингті жойып тастап, тек банк секторіне сенетін болсақ, банктер ешқашан ол жерге бармайды. Неге десеңіз, олардың талаптары, ихне, у банковской системы очень жесткие. Қазагроның қызметіне келсек, қазір холдинг іштей құрылымдау процесін жүргізіп жатыр. Еншілес жеті фирмасының үшеуін қысқартып, штатын 1100 адамға кеміткен. Бір зейнетақы қорынан алған қарзының өзі 450 миллиард теңгеге жоқ. Оны холдинг төрағасы Ербол Қарашөкеев 2025 жылға дейін өтеп бітуге кепілдік берген. Негізі Қазагроның былығы былтыр мамыр айында белгілі болды. Есеп комитетінің тексеруіне сәйкес холдинг топ менеджерлері 2 миллиард теңгені өзара бонусқа алып келген анықталған. Ал бүгінгі жиында вице-спикер Гүлмира Исенбаева Қазагроға жазылмайтын ауруға шалдыққан компания деген баға берді. Алихан Асханұлы, банктер айналысамайды дедіңіз. Қазагроның оның тиімділігі, нәтижелігі жоқ екендігін көріп отырмыз. У Қазагро это уже не хроническая болезнь, она, по-моему, неизлечимая болезнь. Значит, нужно продумывать другую систему тогда финансовой поддержки сельского хозяйства. Негізі бүгінгі мәжілістегі үкімет сағатына қаржы министрі бюджет қаражатын тиімді игерумен аудиттік тексеруге қатысты 4 жылда атқарған жұмысын баяндай келген. Қазір министрлік мемлекеттік сектордың тек 12%-на ғана ревизия жүргізуге құқылы, өзгесі есеп комитетінің құзырында. Сондықтан ұлттық компанияларға қатысты жүргізілген аудиттік тексерудің қорытындысы сәуір айында жарияланбақ. Ал 2019 жылы министрлік ішілік тексерулердің нәтижесінде жалпы 5211 заң бұзылушылық анықталған. Олардың сомасы 645 миллиард теңге, оның 245 миллиарды бұл қаржылық фактілерге қатысты. Құралай пионер, Айбол Садуов, Марат Бисов, Атамекен бизнес арнасы.